Бүгінгі бағдарламада көретіндеріңіз. Қос үйді паналап отырған Сәуле Базил қызының аяғы 30 жасынан бастап жүруге жарамсыз. Бір жақ көзім көрмейді. Мүлдем көрмейді, Қиын болса да болмаса да енді қалай. Таза тірі мүгедектер. Алматы облысының тұрғындары Үскінбаевтар отбасына көмек қажет. Құқықтарыңызды және өздеріңізге керек нәрсені қудаламағасыздар. Мүгедек кісілер 20 жыл өмір сүрмеуі мүмкін. Мына кресло арба көрсетілген ба? Жоқ. Неге? Не нәрсе жасалынып жатыр? Киіміңіз жуып береді, ертегі оқып береді қаласаңыз. Сырқатына қарамастан еңбек етіп келген бұл отбасыға біз көмектесеміз. Толығырақ бүгінгі бағдарламада. Армысыздар, құрметті көрермен, сіздермен бірге Қыздар ай бағдарламасы, оның жүргізушісі мен Аша Матай және менің әріптесім Әсел Асқар. Редакциямызға көмекке мұқтажбын деп өтінішпен Алматы облысының тұрғыны Сәуле Базил қызы хабарласты. Айтуынша, өзінің ғана емес, күйеуінің де денсаулығында ақау бар. Ал біз Қыздар ай бағдарламасы бұл отбасының өміріне бей-жай қарап отыра алмадық. Біздің редакция оларға көмектесу үшін біраз жұмыс атқарды. Атқарылған жұмыстардың нәтижесі бүгінгі бағдарламада. Алдымен экранға назар аударайық. Мен Үскінбаева Сәуле, мүгедек екінші топтағы 13 жаста гриппен ангина ауырып, сол аяғыма осложнение беріп, осылай болып қалдым, аяғым жүре алмай. Қос үйді паналап отырған Сәуле Базил қызының аяғы 30 жасынан бастап жүруге жарамсыз. Үйдің суығынан жылулық іздеген ананың жалғыз ермегі тоқыма тоқыл. Суық үйде жылулық беретін осы бір тоқыма мен қолынан тоқылған шұлық. Мына бір балдаққа сүйеніп қабырғаны жағалай бір-екі адым жасаудың өзі Сәуле ханым үшін үлкен машақат. Алматы облысы Еңбекші Қазақ ауданына қарасты азаматтарға арналған үкімет корпорациясында күзетші қызметін атқаратын Сәуле ханымның күйеуі Бейсенғали Дауылбайұлымен де кездеспекке жұмыс орнына бардық. Бейсенғали мырза отбасының қамы үшін түнгі ауысымда қызмет етеді. Мен өзім көзден 3-ші топтағы мүгедек, ГЦВП-да күзетте жұмыстамын. Төрт қабырғаны торуылдаған Бейсенғали мырза үшін адал еңбек пен отбасы қамы үнемі бірінші орында. Жүріп тұруға жағдайы келмейтін Сәуле ханым мен күйеуі Бейсенғали мырзаның қол жетпеске айналған армандарының бірі электронды арба алып жүріп тұруына деген жеңілдік еді. Сол жолдасыма сол коляскаға көмектессеңіздер, жағдайыңыз келсе. Сондай қол арба болса, былай-былай кішкене өзім жүрсем. Ендеше студиямызға бізден көмек сұрап келген Сәуле Үскінбаева мен оның күйеуі Бейсенғали мырзаны шақырамын. Қош келдіңіздер. Саламатсыз. Отбасыңызбен бәріңіздің денсаулықтарыңызда осындай бір ақау болып тұрғаны ма? Бұл қалайша? Мен өзім туып өскен Семей облысы, Мақаншы ауданында, Көктерек ауылында туып өстім. Туғаннан бері оны неметкен көрген жоқпын, көзден мүгедек. Соның 5-ші классқа дейін сол ауылда университетте оқып жүрдім. Оның 5-ші класста Семейдегі нашар көретін мектебіне кеттім. Сол жақта оқып, бітіріп, онан кейін сол соқырлардың жұмыс істейтін ұжымында жұмыс істедік. Сосын крышка жасадық, бутылканың бұрынғы совет үкіметінің. Сонан кейін подсобник болып жұмыс істедім. Сосын жолдасыммен таныстым. Бұл кісі де сол Қостанайдан Семейге оқыған екен. 90-шы жылдары екеуміз қосылдық. Қосылғаннан кейін біз сол Қостанай облысына кеттім жұмыс осы жаққа, қайын жұрт жаққа қарай. Сол жаққа Дом культурада жұмыс істедім, домбырада кішкене ойнағаннан кейін, гитарада ойнағаннан кейін, сол жақта жұмыс істедім. Оқушыларға домбырадан үйретіп, өзім білгенімді үйреттім.
Аға, сіздің көзіңіз мүлдем көрмейді деп айта алмаймыз, иә? Жоқ, қазір енді құдай операциядан кейін көрдім оны өтірік. Ота жасаттыңыз деймін. Жасаттым. Неше жасыңызда? 13 жасымда 13 жасаттым. жасыңызда. Аха. 13 жасымда. Қаншалықты көреді қазір? Жаңылмасам плюс 10 ғой ашкейім. Қанша неменесін оны неме ете алмаймын оны. Екі көзіңізде де плюс 10 ба? Қалай? Екі көзімде, бір жақ көзім көрмейді. Мүлдем көрмейді, иә? Былай жарықты ғана көреді, біреуді көру үшін мен басқа жаққа бұрылып қылый дейма, сондай бар. Басқа жаққа бүйтіп бұрылуым керек, сол кезде ғана ете аламын. Қараңғы мен жарықты ғана арасында аласыз. Иә, бір көзім. Екінші көзім, құдайға шүкір, соның арқасында тіршілігім жасап жүрмін. Сол бір көзіңізбен еңбекке жарамды болып тұрсыз ғой, иә? Иә, соның. Жаңа сіз сұхбатыңызда айттыңыз, мүгедектіктен бір үшінші топтамын деп, иә? Иә, үшінші топта. Басында сол немеде Семейден жүрген кезде екі болған, соң Қостанай облысына неметкен кезде. Үкіметтен зейнетақы аласыз ба? Иә. Қанша көлемі? 48 мың бір 8 мың теңге. Тиындары бар, анда 300 бір демесі ме? Иә, үкіметтің тарапынан Қазақстан халқына деген көмек көп. Ең бастысы оны білу керек, және құжаттарды дер кезінде өткізіп отыру керек. Сіздердің 30 жылдай болып қалды, отасқандарыңызға, иә? 30. Балдарыңыз бар ма? Бар. Неше балдарыңыз бар? 2 ұлым бар. 2 ұлыңыз. Үлкен шығар, ер жігіт, жанұялы шығар да? Иә, немерелер де бар. Олар енді сіздерге көмектесіп тұрады шығар? Қолдарынан келгенше олар да көмектеседі. Балаларыңыздың жасы нешеде? Алды 30-да, 31-ге келді. Тұңғышыңыз 30-да? Иә, кенжем 28-де. Екеуі де үйленген, отбасылы, балалар бар. Қанша немереңіз бар? 5-еу. 5 немере. Үлкенімде 4-еу, кішімнен 1. Сәуле ханым, біз сізбен танысайық, иә? Жасыңыз нешеде? 57 деймін. 57-ге келдіңіз. Сіздің де денсаулығыңыз сол тумысыңыздан пайда болған ба? Жоқ, мен 13 жасымда гриппен ангина осложнение берді аяғыма. Содан солай болып қалдым. Сонда не болды? Аяғыңыз ауырды, содан кейін жансызданды ма? Я сразу резко жансызданды. Я вот их не чувствовала сразу. И солай, емделдім, былай да больницада болдық, санаторияға да бардық, анау Черное моряға бардым. Ештеңе көмектеспеді. Сосын райсобезде предложили мне учиться на профтехшкола-интернат было в Чимкенте на бухгалтера и в Семейде на швею. Вот сол мен Семейдегіні таңдап, Семейге бардым, Семейде оқыдым 2 жыл. Тігінші болдым? Тігінші болып, иә, 2 жыл оқып шықтым. Сосын надомница оқып шыққасын, үйде надомница болып істедім. Киім тіктім. Швея мужской верхней одежды. Жаңа сюжеттен байқадық, сіз тоқыма тоқисыз. Иә, тоқиым. Тоқыған заттарыңызды сатасыз, иә? Жоқ, қазір сатпаймын, былай. Так, для себя. Кәсіпке айналдырып көрмедіңіз? Жоқ. Үйдегілерге тоқып бердіңіз? Да, үйдегілерге. Немерелеріңізге? Иә. Жаңа бейнематериалда біз байқағанымыз, үйлеріңіз кішкентай екен, әрі суық екен. Иә. Мен тіпті таңғалып отырмын, себебі есігінен тесігі көп қана жер. Иә. Бұл өзіңіздің үйіңіз ба, жоқ жалдамалы тұратын? Жалдамалы. Жалдамалы. Соны енді осы 2 күн бұрын ба, мұнда келместен бұрын балам сөйлесіпті де, хозяйнымен сатып алайық деп. Бәрі баспана құру керек қой, біз болмасақ та өздеріне керек. Соны енді рассрочка. Сарайшық сияқты ғой, иә? Енді амалсыз. Дачный вариант қой, дача. Дачный вариант. Жоқтан бар. Қанша бөлмелі? 2, кішкентай. Екеуіңіз ғана тұрасыз? Жоқ, балам тұрады, келінім, немерем. Бұл жерге үлкен бір ремонт керек қой, жөндеу жұмыстарын жасап. Қанша жыл болды осы жерде тұрып жатқандарыңызға? Талғарға біз Қостанайдан 2015-те келдік. Не себепті Алматыға көшіп келдіңіздер? Балалар осы жаққа жұмыс бабымен кетті де, соның үлкен ұл үйленді, оған көмек немере етіп, ол кезде біз Алматыда көшесін ұмытып қалдым. Снимать етіп тұрды балалар, солар немерені қарап. Сіз осындай халде жүріп, балаларыңыздың халін ойлап тұрсыз? Иә, енді не, конечно.
Біреу таксовать етеді. Үлкен Шымкент жаққа кетті. Сол жақта жұмыста. Қай салада? Чимкент жақ. Немене грузовойда жұмыс неме етеді, СТО-да ремонт. Ай сайын көмектесіп тұра ма? Қолдарынан келгенше көмектесіп тұрады. Қолдарынан келгенше олардың да денсаулықтарында бір ақау бар? Жоқ, олар Құдайға шүкір Бар аман сау. аман есен. Просто біз өзімізде олардан көп неме етпейміз. Сырап семьялары жас, ертең жаман айтпай жақсақ, ой келін теріс бүйтіп жүрмесін деп олардан көбінесе біз неме етпейміз, қаражат жағынан. Қысылған кезде айтамыз. Бірақ дегенмен енді сіз ата-анасыз ғой. Сізден артық жақын адам жоқ қой балаға деген. Жоқ. Бірақ неге сіз сол ят жақтан ойлайсыз? Алдымен бірінші солар аман есен болса болды, бізге Құдайға шүкір жаман жақсы болсын, жолдасым бар. Ай сайын жіберіп тұра ма бір соманы сізге? Жоқ, біз өзіміз айтамыз, балам көмегің керек, мынау. Анаған жетпейді, мынаған жетпейді дегенде. Или там кредитке жетпей жатыр деген кезде айтамыз. Қолдарынан еткенде салып жібереді. Оны ай сайын деп оны өтірік неме етпейік. Сәуле ханым, сіз 30 жасынан бастап аяғыңызға тұрамайдыз. Жоқ, 30 жасынан. 13 жасынан. 13 жасынан. 13 жасынан. Иә. Сіз балаларыңызды қанша жасыңызда босандыңыз? Сколько это выходит? 92-де босанды бірінші жыл. 92 жылы Иә. ол жасыңыз Бас қосқан кезде сіз 24-те болдыңыз? Иә. Демек, үлкен ұлыңызды дүниеге 28. Сол кезде қиын болған жоқ па? Қиын болса да, болмаса да енді қалай. Сіз жүкті болып арбада отырдыңыз ғой, иә? Иә, ан жақта ата-енеміз кішкене көмектесіп отырды. Не нәрсе жасалынып жатыр? Киіміңіз жуып береді, ертегі оқып береді қаласаңыз. Құқықтарыңызды және өздеріңізге керек нәрсені қудаламағасыздар. Мүгедек кісілер 20 жыл өмір сүрмеуі мүмкін. Мына кресло арба көрсетілген ба? Жоқ. Неге? Осы жағдайыңызға байланысты қандай көмек аласыз үкіметтен? Пособие по инвалидности. Қанша теңге ол? Көлемінде? 71 бірдеңе, короче. 70 мыңдай, иә? Иә. Нешінші топсыз? Екінші. Екінші топ. Иә. Тек қана сол ай сайын 70 мың теңгедей түседі? Иә, сосын бір жылда бір санаторияға барам. Тегін? Тегін, иә. Үкімет жіберіп отыр? Иә. Қай санаторийға барасыз? Любой по Казахстану выбирать можно. Өзіңіз таңдайсыз ғой, Иә. Қанша күнге? 2-7-ге. 2-7-ге. 14. Жалғыз өзіңіз ғана ма, жоқ жұбайыңызбен? Жұбайым да барады. Если жұмыста болса, өзім барам. Как там, группамен собираемся, инвалиды. Осы жерде айта кетейінші, Қазақстанда 2023 жылы мүгедектік бойынша жәрдем ақы мөлшері бірінші топтағылар үшін 77.889 теңге, ал екінші топтағылар үшін 62.067 теңге. Және үшінші топтағылар үшін 42 мыңнан асады. Мемлекет басшысының денсаулық сақтауға ерекше мән беріп, жағдай жасап отырғаны мәлім. Осы ретте жобалар ұйымдастырылып, қайырымдылық жұмыстары жасалынып жатыр. Ортамызда Наурызбай ауданы әкімі аппаратының жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлім басшысы Әбілдаева Зәуре Досалықызы келіп отыр. Зәуре ханым, қазіргі таңда қаншама отбасыға әлеуметтік көмек көрсетілді? Және дәл осы Бейсенғали мырза мен Сәуле ханымға қандай да бір көмек бере аласыздар ма? Мен біріншіден білгім келеді, Сәуле ханымдардың әр мысалы бағдарламаға қатысу үшін жаңағы бұл кісілерге енді как мүгедек жан ретінде айтып отыр ғой, пәтеріміз жоқ деген сияқты тұрғын үйге есепке тұруға болады. Бірақ ең бірінші оның бәрін жаңағы тұрғылықты есепке тұру керек. Прописка дейміз ғой, сол пропискадан бастау керек. Одан кейін жаңа апайымыз айтып отыр, неге санаторлық курорттық ем алуға барамын, және де жәрдемақы алып отырмын деп. Енді сізге жаңағы Еңбекші Қазақ ауданында тіркелгенсіз ғой, мен түсінгенім бойынша, да? Пропискаңыз қайда? Прописка менің қазір Қостанайда. Қостанайда. Иә. Өзіңіз тұрасыз Талғарда. Осында. Енді бұл жердегі бұл кісілердің үлкен мәселесі, бұл кісі жаңағы пропискасы Қостанайда болғандықтан, мүгедектерді оңалту бағдарламасы деген мемлекеттік үлкен бағдарлама бар. Сол бағдарламада сіздің мүгедектігіңізден бөлек сізге жаңағы медициналық қорытынды береді.
сізге жаңағы жүріп тұра алмайтыныңызға байланысты кресло арба, жылына бір рет берілетін санаторлық курорттық ем, және де басқа да сізге қандай техникалық или гигиеналық құралдар қажеттігін оны медициналық сараптама береді. Сол медициналық сараптаманың арқасында сіз өзіңіздің жаңағы тұрғылықты мекен жайыңызға әкімшілікте жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі бар. Сол жерге барсаңыз, сіз сол бойынша жаңа санаторийға барасыз, жаңа медициналық сараптамада қандай заттар көрсетілді, үкімет сонымен сізді қамтамасыз ете алады. Және сіздің сөзіңізді толықтыра кетейін, денсаулықтары ерекше адамдар негізі үкіметтен пәтер берілу керек қой. Мысалы, үй кезегіне тұра алады ғой. Сіздер барсыздар ма? Очередьте сол Қостанайда жолдасым тұр, сол үшін пропискасын ауыстырған. Қанша жыл болды тұрғандарың? 14 жыл ма? 2006 жылы 2007-де тіркелді, содан әлі қозғалған. Ал сіз ше? Сіз семейде тіркелдіңіз ба? Жоқ, мен семейде тіркелген жоқпын, ол кезде басым бос болғаннан кейін ештемені ойламадым. Алматы қаласында, мысалы, бүгінгі күнге 56 мыңнан астам мүмкіндігі шектеулі жандар бар. Соның 80%-ы, мысалы, мемлекеттік қолдаулар көрсетіліп жатыр. 80%-ы биылғы жылға алды. Оның ішінде гигиеналық құралдарымыз бар. Оның ішінде жаңағы өз еркімен жүріп тұра алмайтын азаматшаларға жаңағы кресло арбасы бар. Және де бірінші топ мүгедектеріне жеке көмекші реті болса, өз тұра алмайтын болса, ай сайын жалақы төленеді. Сіздер, меніңше, сіздер өздеріңіздің құқықтарыңызды және өздеріңізге керек нәрсені қудаламағансыздар. Және жаңағы тиесілі органдар, мекемелерден барып өздеріңіз жағдайларыңызды айтпағансыздар. Сізден бір сұрақ бола ма? Енді әкімдік қызметкерсіз ғой, мына кісі айтып жатыр ғой, үйдің кезегінде 14 жылдан бері тұрып жатырмын деп. Енді бір Құдай қаласа 6 жылда 20 жыл болады. Бір адамның өмірі, енді бұл кісі қанша күту керек? Неге жалпы ең сіздерде ұзақ мерзім қанша жыл болды? Кейбір кісілер өзінің енді тем более жағдайы жоқ, денсаулығы жоқ, мүгедек кісілер 20 жыл өмір сүрмеуі мүмкін. Өмір өтеді де кетеді, үйдің кезегін сол күйі ала алмай. Енді бұл дәл сізге қатысы жоқ, бірақ дегенмен енді сіздер білесіздер, осыдан хабарларыңыз бар. Үйдің кезегі сіздер басында тұрғанда нешінші кезек болып тұрдыңыздар, және қазір қаншаға жылжыды? 1300 бірдеңе болған. болды. Қазір соны қадағаладыңыздар ма? 14 жылдан кейін қанша болды? Қазір 240 па? 35. 35 па? Енді оны бір... Қостанай қаласында, иә? Иә. Қазір енді бәрі электронный деп жатырамыз ғой. Сол электрондық болғаннан кейін сіз ЕГОВқа кіріп, ай сайын өзіңіздің жаңағы қаншалықты алға жылжығаныңызды біліп отыруыңызға болады. Сондықтан енді алдағы уақытта 200-ші болсаңыз, оның да алыстығы жоқ деп ойлаймын. Ал егерде үй алып жатсаңыздар, онда Қостанайға көшесіздер ме? Енді балалар құдайға шүкір. Сіздерден сұрауға бола ма, жаңағы мүгедектігіңізден бөлек сізде медициналық қорытындының ИПР дейміз ғой, индивидуальная программа реабилитации. Бар ма сол қағазыңыз? Бар. Сол бойынша қайдан алып жатсыз қазір үкіметтен қолдауды? Сол қағазыңыз бойынша қайдан алдыңыз? Сол Қостанай. Санаторийға бардым дейсіз, Қостанай жібері ма? Иә. Или жаңа қазір тұрып жатқан жеріңізден ба? Жоқ, Қостанайдан. Қостанайға барасыздар, путевкаңызды аласыздар. Или порталдан. Қазір кішкене мүмкіндігі шектеулі жандарға көп жағдайлар жасалған. Жаңағы ары бері жүрмес үшін бізде жаңағы электрондық қолтаңба дейміз ғой. Сол ЭЦП ключтарымен өздері портал бар, әлеуметтік қызмет порталы. Сонда кіріп, ЭЦП ключімен таңдай алады. Қай санаторийда, Қазақстан бойынша. Иә. Санаторий деп қалғаныңыз негізі шипажайдың жағдайлары қалай қазір? Қай шипажайда демалдыңыз және қалай тамақтандыңыз деген сияқты? Ну, мы ездили вот в этот Щучинск. Ездили вот последний раз. Очень хорошо было там, и условия хорошие. Бәрі жақсы, тамағы да жақсы болды. Таза ма? Күтімі жақсы ма, таза ма? Таза, бәрі жақсы. Қызметкерлері? Иә, бәрі жақсы, бәрі это. Сәуле ханым, тағы бір сұрақ бола ма сізге? Мүгедектерді оңалту бағдарламасында кресло арба көрсетілген ба? Жоқ. Неге? Сіз екінші топ болғаннан кейін, білмеймін. жастайыңыздан осындай болған кейін, сіз қайтадан онда көрсетілмеген болса,
қайтадан қай жерде учет есепте тұрсыз. Қайтадан втек өзіңіздің втектен қайтадан өтуіңіз керек. Сол жерге жаңа санаторийдан бөлек арбаңызды жазғызыңыз. Енді өзіңіз айтып тұрсыз ғой, тұрып гигиеналық құралдар керек шығар. Оларды бермейді, например, гигиена құралдары. Гигиеналық құрал. Олар бермейді дейсіз ба? бермейді, олар айтады первой группе только. Алдында Жоқ, бірлес первый емес, сол сұрағанбыз. жерде Иә. оны Екінші сіздің группа деп қаншалықты өмірге тұрмыс жағдайға жаңағыдай бейім екеніңізді медициналық Тексеру. медицина мамандары қарап сізге оны жазып беру керек. Портал қызметтік әлеуметтік қызмет порталы бар. Ол не үшін жасалған? Ол сол ары-бері мүгедек жандар жүрмес үшін ЭЦП ключ ашады өздері, электрондық қолтаңба ашады да, үйде отырып әлеумет кз-ға кіріп порталдан таңдайды. Жаңағы ол үшін бұл кісіге ИПР керек, индивидуальный программа реабилитация, мүгедектерді оңалту бағдарламасы. Ол сол кезде, сол жерден бұл кісіге қандай зат керек, өзі таңдайды, үйде отырып, оны әуре болмайды, анда барып. Енді мына 1 шілдеден бастап осы жылы әлеуметтік кодекстер өзгерді ғой. Вот сол жерде міне бір аптаның іші болды, ұялы телефон арқылы да өздері заказ бере алады. Үйде отырып. Оның бәрін біз жақын уақытта бәрін сайтқа шығарады. Осындай адамдарға бір общий бір көмек ретінде осындай бір не нәрсе жасалынып жатыр. Осы кісілердің өмірлерін жеңілдету үшін не жасалынып жатыр? Мысалы, биылғы жылы жол картасы бағдарламасы бойынша біздің қала әкімдігінің қолдауымен инновациялық нелер беріп жатырмыз. Кресло коляскалар. Ол жаңағы мемлекеттік не бойынша, төлем бойынша, госзакуп дейміз, сол бойынша беріліп жатыр. Сіз айтып тұрсыз, Алматы қаласы бойынша 56 мың мүмкіндігі шектеулі жан бар деп жатырсыз. Ал сіздердің қызметкерлеріңіз сол кісілердің мысалға жағдайын жасауға, анда-санда барып халін білуге, қолдау білдіру үшін сіздердің штаттағы адам саны жеткілікті ме? Бізде мемлекеттік қызметкерлер бөлімде мемлекет қызметкерлерінен бөлек бөлімше бар, 2 бөлімше бар. Жаңағы мүгедек жандарға қарайтын. Бір бөлімше 18 жасқа дейін балаларға мүмкіндігі шектеулі, бір бөлімше 18-ден жоғарғы зейнеткерлікке дейінгі бөлімшелер. Олар аптасына 2 рет барып, жаңағы зейнеткерлерге көмектеседі. Мүгедек жандарға көмектеседі. Үйін жинап беруге, аптекасынан, дәріханадан дәрісін әкеп беруге. Бірақ ол да ережеге сәйкес, мүгедектерді оңалту бағдарламасы деді ме, ИПР, сол жерде жазылу керек. Нуждается обслужен дому. Или медицинское учреждение, медико-социальных күтімі жоқ, қарау жоқ адамдар болса, біздің Алматы қаласында ондай үйлерде бар. Мемлекеттің қарамағында қарауға ешкім қарайтын бала шағасы жоқ болатын болса, үкімет өзінің қарауын алады. Абая Момышұлда орналасқан шаңырақ деген. Мүгедектер және зейнеткерлер сол жерде тегін барлық жағдай жасалған, 4 уақыт тамағы бар, сол жерде тұра алады. Сіз енді жолдасыңыз жұмыста болған кезде мына түріңізбен қалай қозғалып, өзіңіз элементарны қалай жуынып шайынасыз, тамақты кім істеп береді? Бір көмекші біреу бар ма? Енді оны сұрап жатқан себебі мына кісілер айтып отыр, көмекке мұқтаж адам болса, жаңағы сізге барып күтуші жалдауға болады екен, акимат тарапынан мысалға. Опекун сияқты да болады? Иә, ақша беріледі, ақшалай қаражат қосу керек жалақыға жұмыс жасайды, оларға жаңағы үкімет төлейді, сіз төлемейсіз. Олар тегін күнде келіп, тамағыңызды жасап, киіміңізді жуып береді. Өле ханымның өзі опекун болып отырған секілді, себебі группе положено? Қостанайда создашыда да істеген. Өле ханымның өзі тіпті немересін де бағып отыр ғой. Сізді кім қарап жатыр қазір? Күйіңіз қалай сіздің? Үйде кім жуындырып шайындырады сізді? Моншаға өзім үйде... Өзіңіз түсіресіз моншаға келіншегіңізді. Шалыңыз жоқ кезде не істейсіз? Тамақты қалай істеп жатыр? Шалым тамақты дайындап кетеді, өзім сосын барып жылтып жейім солай. Қазір келінім үйде бар сол. Енді қараңыз, сіз құлақ қағыз тағы да. Мына ханым айтып отыр ғой. Сізге күтуші жалдауға болады. Жалдауға болғанда сіз ешқандай жалдамайсыз. Сізге күтуші беріледі әкімдік тарапынан. Сондай мүмкіндікті пайдалансаңыз болады өзіңізге. Үйіңіз жинап береді, киіміңіз жуып береді, ертегі оқып береді қаласаңыз. Қасыңызға отырып, рас, шашыңыз тарап береді, жуындырады. Жаңа ана кісі айтып кетті ғой, сөзінің жаны бар.
біз қимылдадық. Инвалидный помощникке алдында неме еткен кезде коляска неме еткенен бардым, осылай. Жоқ, у нее вторая группа, по новой надо в тех от и до проходить, минимум 12 лет деді. Минимум. И инвалид А мен первой 12 жыл бойы бермейді. не лифт жоқ, ана Потому кісінің что сөзін жанында, первую группу не берет пантус. только лежачим. Сонан кейін плюнул на все это. қазіргі уақытта сіз мысалы ауырып қалған жағдайда қайда барып жүрсіз, қай емханада тіркелгенсіз? Мен ауырмаймын. Үйде Пока құдайға өзім шүкір. Болады ғой, адам дәрі баласы ішіп оның, а? өзім үйде емделемін өзім. ешқандай Сіз жедел жәрдем мысалы қалғанда шақырмайсыздар. тұрсаңыз да бір Пока- емханада тіркелген емессіз ба? И еще бізде екінші топтағы мүгедектерде инватакси алып тастады. Сізге ертең барасыз, қай органға барсаңыз да, әкімшілікке барсаңыз да, Талғардың райсовезіне барсаңыз да, бірінші сізден сұрайды прописка. А сізде прописка жоқ. Ол инватаксиді өзіңізге тіркеу үшін сізде оңай картасы болу керек. Сол Тегін оңай- болады, ол такси? А? Ол такси тегін бола ма? Ол тегін. Таза тірі мүгедектер. Оң көзде ол 15%, сол көзінде 1% қана. Жанжалдасу болған кезде адамның айтады ғой, көргім келмейді деген сияқты. Сондай сәтпен адамның көру қабілеті төмендеуі мүмкін. Демек бір стресс болған ғой 13 Стресс. жасында, иә? Қашанғы үшін жүгіріп жүресің, оны құрсыншы, оны базарда. Мен сізді өзім үйме пропискаға тұрғызып беремін. Жарнамаға дейін Сәуле ханым мен Бейсенғали мырзаның жай күйімен таныстық. Суық баспананы жалдап, бар тапқаны азық түліктен аспайтын бұл отбасының қазіргі арманы Сәуле ханымның еркін жүріп тұру үшін электронды арба алу. Осыған дейін біздің редакция ұжымы отбасының жағдайымен толық танысып, арнайы мамандарға қаратқан болатын. Бейсенғали мырзаның көзінің қазіргі жағдайын тексеру мақсатында офтальмологиялық орталыққа алдын ала офтальмолог дәрігер Айшолпан Мұхтарқызының қабылдауына жаздық. Біздің журналистермен бірге қабылдауға барған Бейсенғали мырзаның дәрігерге өз бетімен қаралмағанына да біраз уақыт өткен. Қанша жастан бастап очки тағасыз? 13 жасынан бастап очки тағам. Көзіңізде операциялар болған ба? Болды, сол бірінші рет 13 жасында. Қай жерде болды ол? Семейде. Сол көзді жағамыз аға? Қандай әрі? Е. Аха. Мынау қандай әрі? Қандай әрі? Бар. Сандар. 0, Дұрыс. 2, Дұрыс. 6, Дұрыс. 8. Иегіңізді қойып, маңдайыңызды тақайсыз. Көзді қатты ашып, аппараттың ішіне қарап тұрамыз. Қозғалмаймыз. Молодец, қорықпаңыз. 1, 2, 4. Дұрыс. Жоқ, уже ана. Толық қарау мақсатында бізде анықталғаны оң көздің көру өткірлігі оң көзде ол 15%, сол көзінде 1% қана. Сонымен қоса бұл науқаста көздің түбінде торлы қабатында және көру нервісінде өзгерістер бар екен. Екі көру нервісінде де атрофия және сол көзде макула деген көру өткірлігіне жауап беретін орталықта біздің қарауымыздағы тексерістің нәтижесі бойынша оң көзі +11, сол көзі +10, екі көзге осы плюс очкилерін жаңадан алып, сол очкилерді тағу керек болады. Демек, көзілдірігіңізді жаңарту керек, е? Сөйтіп бұраш айтты. Қашан алып едіңіз бұл көзілдірігіңізді? Ой, мұтып та қалдым уже 10 жылдай болды енді өтірік. Үйті базардан алдым, қарадым, ниетті болды. Оны рецептпен жүгірдім деп оны ниетпеймін. Басты байлық ол денсаулық қой. Ол ең Денсаулығыңыз болмаса қалай жұмыс істейсіз? окулистке барасың. Бүгін неме емес дейді, записка келуге дейді. Записіне жазылған күні Алдын ала жазылыңыз дейді. Онан кейін или кейде обедтен кейін болады, кейде таңертең. Ошым қай кезде барсаң да кілең очередь. Мемлекеттік емханаға барып жүрсіз ғой, е? Еп, Талғардағы центральный больницаға барам. Немесе окулисттің уақыты жоқ, бүгін не прием, сөйтеді, қашанғы жүгіріп жүресің. Оны құрсыншы, оны базарда аласың да еріксіз. Қай жерде болса жеңілдігін іздеймін де жүгірмесін. Бізде тағы бір медиаматериал бар. Біз Сәуле ханым мен Бейсенғали мырзаны психологтың қабылдауына апардық. Көрейік.
Бейсенғали мырза мен Сәуле ханымның жан сыры мен өмірге деген құштарлығы ерекше екені сөзсіз. Осы мақсатта қолдауды қажет еткен біздің кейіпкерлеріміз психолог Ұлмекен Сәндібек қызының қабылдауында болды. Өмірге деген талпыныс, болашаққа деген үміт жетелеген бұл жандардың тағдыры басқалардан өзгеше. Болып жатқан жағдайлар, туындаған қиындық пен үкілеген үміттерін ашық айтқан Бейсенғали мырза мен Сәуле ханым үшін бұл қабылдау әсерлі болды. Ендеше студияға психолог маманы Ұлмекен Сәндібек қызын шақырамын. Ұлмекен, сәлеметсіз бе? Қош келдіңіз. Сіздер терапия өткіздіңіздер, е? Иә. Аха. Терапияның нәтижесі? Маған жұптық терапияға келді, ағамыз бен апайымыз. Жалпы өмір тарихын естіген сәтте мені бір таңғалдырғаны, бұл кісілердің өміріндегі қандай да бір теперішті қиындықты көре тұра, соған мойымай, бір-бірін қолдау мақсатында, бір-біріне деген үйлесімділігімен мені өте тәнті қылды. Сондай-ақ алғашқысында бұл кісілердің бастапқы сұранысы қаржылық тапшылық, өмірде көрген қиындықтары және мазасыздық ойлармен келген болатын. Сондай-ақ бұл кісілердің енді сөйлесе келе, бұл кісілердің өздерінің сүйенетін мықты тұстарына, қасиеттеріне баса мән бердік. Солай келе мен ағамыздың өте өміріне деген жауапкершілігін және қолынан келген аянбай, отбасын асырауға, балаларын жетілдіруге күш салғанын байқадым. Сондай-ақ апайымыздың ағамызды қолдай отырып өткен айтады ғой, барлық сәтте жаңағы әйелге байланысты деп. Бір-біріне үйлесімділігі маған өте ұнады. Сондай-ақ сөйлесу барысында байқағаным, адамдармен қарым-қатынас құруды өте тамаша. Психолог ретінде айтыңызшы, осы денсаулықтардың ақауларының психосоматикалық бір себебі бар. Бұл жағдайда сіз не деп ойлайсыз? Көзіне келетін болсақ, ағайымыздың бұл жерден де адамда кейбір сәттерде болады. Өмірінде өте қиын сәттерді көргісі келмеген, демесінде үйіндегі адамдармен көптеген жанжалдасу болған кезде, адамның айтады ғой, көргім келмейді деген сияқты. Сондай сәтпен адамның көру қабілеті төмендеуі мүмкін. Демек, бір стресс болған ғой 13 жасында, иә? Бұл ағайымыздікі. Апайымызда аяқ бұл біздің нық аяққа тұратын, не деп айтамыз, тірегіміз ғой. Тірек мүмкін сол сәттері бір ата-анасымен байланыста қиындықтар туындап, және біреуге тіреу болатын адам табалмағандықтан осындай жағдайға келуі мүмкін 13 жасында, иә? Бірақ дегенмен қарап отырсам, бұл кісілер отау құрғаннан кейін бір-бірлеріне деген қолдау көмектері, тіреулері екеуі отбасын құрып, әрі қарай бірлесе өмір сүріп жүр. Айтады ғой, екі жарты бір бүтін деп, бір-бірін өте толықтырады. Сертификат 100.000 теңге. Тағы бір 100.000 теңге. Сәуле ханым, сіз біздің студиядан жаңа арбамен шығатын болдыңыз. Жаңа машинеңіз, жаңа көлігіңіз. Мен сізді өзім үйіме пропискаға тұрғызып беремін. Ары қарай бізге студияға шақыратын бір қонағымыз бар. Зекет қорының Алматы қаласының өкілі Бауыржан Қарашбайұлы. Бауыржан мырза, қош келдіңіз. Мұқтаж жандарға көмектесемін деп, ең алғашқылардың бірі болып, өзіңіз шығып отырсыз. Көп рахмет, бірақ студияға құр қол келмепсіз. Немен келдіңіз, көрсетсеңіз? Біз аз да болса қолдап кетейік деген ниетпен. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы, Алматы қаласы өкілдігі және Зекет қайырымдылық қоры дейді. Сертификат 100.000 теңге. Сіздерге. Өзіңіз берсеңіз болады. Рахмет. Сізге берейін. Бәрекелді. Рахмет, Алланың нұры жаусын. Керемет. Отыра беріңіз. Бізден кішкене қолдау болсын деген мақсаттан. Бізде қайырымдылық қор, жалпы діни басқармадан құрылған. Біз зекет қоры, біз адамды таңдамаймыз. Біз өтінішін, қандай өтініш бізде зекет қорында арнайы алгоритммен өтінішін қабылдаймыз. Тізімге қойып, соның барлығын мен өзім жеке қарап отырып. Критический ситуацияларға байланысты ғой, сосын біз әрине ол
халық көмектеспесе біз өзіміз жаңағыдай мүмкіншілігін. Иә, жеке ақшаларыңыз емес қой, бір-бірімізді қолдан көп түкірсе көл дейді, иә. Негізі біздің Қазақстанның халқы мықты ғой. Мен өзім қатты сондай таң қаламын, мақтанамын десем болады. Көмегіміз мұнымен аяқталмайды. Сәуле ханым, сіз айттыңыз, осы бағдарламаға хабарласу себебім ең бастысы мынау астыңыздағы арбаны ауыстыру болды, иә? Жаңасын алу дедіңіз, иә? Демек, осы тұрғыда бізге көмек қолын созған адам бар. Ендеше ортаға шақырайын. Дәурен Қайратұлы. Сәлеметсіз бе? Қош келдіңіз. Жайғасыңыз. Дәурен мырза, біздің студиямызға Тараз қаласынан арнайы келіп отыр. Осы Сәуле мен Белсенғали мырзаның жағдайын естіп, көмек қолын созбақ. Дұрыс қой, е? Иә, саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Иә, Сәуле әпкеміздің қиын жағдайда отырғанын естіп, қолымыздан келгенше бір өзіміздің үлесімізді істейік деп, жақсылық істесең қайырымын өзің көресің дейді қазақта. Әрине. Сол себептен осы кісілерді қолдап келіп отырмыз, бұйырса. Және мынау Таразда Қаратау деген жер бар, сол жердің Қаратау қайырымдылық қорының атынан әпкелерімізге шамалы сыйлықтар беріп жүреді бауырларымыз. 100 000 теңге тоже сертификат қабылдауыңыздар. Және әпкемізге тағы бір 100 000 теңге. Және әпкемізге арнайы мынандай немен қиналып жүрмесін Сәуле тәтемізге Студияға коляскамызды алдыртайық. Мінекей. Бәрекелді. Сәуле әпке қалай көзіңіз жайнап кетті ғой. Бұл жаңа түрі ғой деймін, я? Моделі мықтырақ сияқты. Өзіңіз таныстырып өтсеңіз, Дәурен мырза. Мынау жаңа маркалы не? Коляска арнайы. Жанына жақындап өзіңіз көрсетсеңіз болады. Белсенғали мырза қарасаңыз болады. Арнайы заказбен алдырдық. Нарада аккумуляторы, пультпен жүретін мынау қазіргі пульті толығымен. Қазіргі жаңа деңгейдегі коляскалар ғой? Бұйырса. Былай алатырмыз. Бәрекелді. Сәуле ханым, сіз біздің студиядан жаңа арбамен шығатын болдыңыз. Жаңа машинеңіз, жаңа көлігіңіз. Пульті бар, әнеки. Мынау енді жаңа маркалы Құдай қаласа. Рахмет. Ана қорапшаның ішінде не бар? Аккумуляторлары. Аккумуляторлығы барлығы жаңадан алынды. Сонда зарядталады? Иә, зарядталып, пультпен жүре береді. Уже қолмен бүйтіп итермейді, кәдімгідей. Кнопкамен алға артқа. Жақсы, Дәурен мырза, сізге көп рахмет. Еселеніп өзіңізге қайтсын. Айтыңызшы, өзіңіз кәсіппен айналысасыз ба, жоқ әлде осындай қайырымдылық қорды басқарасыз ба? Негізі Тараз жігіттер деген бірлестік ұйымының басшысымын, және жеке кәсіпкермін. Кәсіптерім бар біраз, Аллаға шүкір. Бір айта кетерлігі, жаңа сіз ұсынған 100 000 теңгені Қаратау дедіңіз, қайырымдылық қоры. Күшті, керемет. Ол кісілер сонда эфирге келе алмады, келе алмады, бір себептермен өздерін. Сізден беріп жіберді, Аманат берді. Көп рахмет, шын жүректен аманат ретінде беріп жіберген екен. Көп рахмет. Сәуле ханым, әсер, бөліссеңіз, қандай әсердесіз? Үлкен рахмет, алғысым шексіз. Білмеймін. Всем большое спасибо. Сәуле ханым, енді осы керемет көңіл күйіңіз үнемі өзіңіздің жүзіңізде күлкі кетпесін деп тілейміз сізге. Көріп тұрсыз, ниеттеріңізге қарай енді жақсылықта болып жатыр. Сол себепті бұдан кейін еңсеңіз түспесін. Енді мына жаңа көлігіңізде отырып, жаңа өзіңіз тоқымамен айналсам деп жатырсыз. Ол да сіз үшін бір мотивация болсын. Екінің бірінің қолынан келмейді, тем более қазір оның үстіне мына қолөнер өте қашанда жоғары бағаланады. Сол себепті үйде енді еңсеңіз түспей, әдемі әндетіп отырып, неше түрлі өнімдерді тоқып, Инстаграмнан парақша ашып, енді өзіңіз мына кісілердің жолын қуып, өзіңіз кәсіпкер болып, бизнес бастасаңыз болады. Тек қана денсаулық, ағаға да өзіңізге де тілеймін. Әр күндеріңіз қуанышқа толы болсын. Әмин, айтқаныңыз келсін. Мысалға, сіз кәсіпкерсіз ғой. Егерде арнайы мүмкіндігі шектеулі жандар үшін үйде отырған жандарға тоқыма өнер болсын, немесе тігін өнерін білетін болсаңыз, арнайы объединенный инвалидов, яғни мүгедектер қоғамы деген бар.
яғни ол бойынша сіз өзіңіздің жұмысыңызды жаңағы лайықты түрде орындап, сол арқылы мемлекеттік органдардан, мемлекеттік сатып алу порталынан тапсырыс алып, соны орындап, сіз қосымша табыс табуыңызға болады. Менің айтқым келетіні, халық өзінің тұрғылықты мекен жайы бойынша мемлекеттік мекемелерге бару керек. Солай ғой, иә? Сондықтан да Сәуле ханым, жаңа айттық қой, тұрғылықты сізде жаңағы мекен жайыңызда тұрғылықты есепте тұратын болсаңыз, пропискаңыз бар болатын болса, бизнес мемлекеттің қолдауымен бизнес бастау деген бағдарлама бар. Ол жерде өзі 3 категория санаттағыларға беріледі. Мүгедек жандарға, көп балалы отбасыларына және жұмыссыздарға. Ол бизнесті ашамын дейтін болсаңыз, сізді онлайн 14 күн оқытады. 14 күн оқытқаннан кейін бизнес план жасайсыз, сізге сертификат береді, оқыды деген. Сосын сізге жаңағы 400 айлық есеп көрсеткіш. 400 МРП көлемінде сізге бірінші жаңағы бизнесіңізді бастау үшін үкіметтен сонда ақша бөлінеді. Сіздерді қазір ұстап тұрған нәрсе жаңағы тұрғылықты мекен жай бойынша тіркелу керек, иә? Енді ол программаны алу үшін сіз Қостанайға баруыңыз керек. Тірлігіңіз осында болып тұр. А по временной прописке можно такое? Временный жоқ. Постоянно. Өйткені әр региондардың, облыстардың, қаланың өзінің бюджеті болады. Сондықтан сол бюджет сол жердің тұрғылықты азаматтарына, азаматшаларына арнап бөлінеді. Сондықтан сіз жаңағы лажы болса пропискадан бастасаңыздар. Пропискадан шықсам, очередь потеряю я. Мында очередь кірсе, тағы да қанша жыл күту керек ол очередь. Пәтерінен айырылып қалу мүмкін демек. Сәуле ханым, сіздердің көңілдеріңізге қарап та, сіздердің енді денсаулықтарыңыз нашар, но сонда да өмірге деген құштарлықтарыңыз керемет та. Қарап отырсам, екеуіңіздің араңызда жылылық, бір-біріңізге деген махаббат, қанша жыл бойы денсаулықтарыңыз болмаса да бір-біріңізді тастамай сөйлеп жүрсіз да. Қазір қараймын да, жастарға да таза тірі мүгедектер. Бір-бір денсаулықтары бар, жұмысы бар, ақшасы болса да бір-бірін тастап, айырылысып кетіп атады. Или қырылып, төбелесіп, бір қарап отырсаң жаның ашиды. Сіздерге қарап, өмірге деген құштарлықтарыңызға қарап, кәдімгідей мотивация алып отырғандай болдық та, ойланатындай да, жастардың бәріне көрсету керек та. Міне қараңдар, мына кісілердің жағдайлары болмай жатыр, жүре алмай жатыр, көрем дегенді көре алмай жатыр. Біреуге махаббат беріледі, біреуге ақыл бермейді. Ақыл ес бермей ат, но онда да енді санасына байланысты деп ойлаймын ол кісілердің де. Бұл кісілер енді қарап отырсаң бір керемет жандар екен сіздер енді. Прописка жайында десеңіз, сізге егер прописка проблема болып тұрған болса, мен сізді өзім үйіме пропискаға тұрғызып берем. Егер сол сізге ойлаймын көмектеседі деп та, пропискасы болса, жаңағыда үйге, пәтер алуға көмек беріледі ғой. Бұл кісі жаңа Қостанайда уже 200-ші болып тұрмын дейді. Егер қазір сіз оны пропискаға қоятын болсаңыз, ана жақта есебінен очередьтен айырылады да. Өздеріңіз бірнеше рет айттыңыздар, мәселенің барлығы осы тұрғылықты мекен жай бойынша тіркелуге келіп тіреледі. Менің айтқым келетіні, қайырымдылық жасасаң, қайырын өзің көресің дейді. Мұқтаждарға мейірімділік таныту қазақтың бойына сіңген қасиет. Қайырымдылық білектен, мейірімділік жүректен дегендей, біз әрқашан көмек созуға дайынбыз. Бұл қыздарай, келесі бағдарламада жүздескенше.